Назарларыңызға бүгінгі арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. 25 жаңа қызмет пилоттық түрде іске қосылды. Айқын газеті ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстандық халыққа қызмет көрсету орталығында пилоттық түрде 18 жаңа қызмет қолжетімді болды деп хабарлайды. Осылайша бүгінгі таңда халыққа қызмет көрсету орталықтарында 171 мемлекеттік қызмет ұсынылады. Атап айтқанда халыққа қызмет көрсету орталықтарына білімі туралы құжаттың телнұсқаларын, қауіпті жүкті тасымалдауға арнайы рұқсат құжатын, жер учаскесінің нысаналы мақсатын өзгертуге шешім, іздестіру жұмыстары жеткізу үшін жер учаскесін пайдалануға рұқсат алу үшін жүгінуге болады. Осылайша бүгінгі таңда халыққа қызмет көрсету орталықтарында 171 мемлекеттік қызмет ұсынылады. Мысалға алғанда 2011 жылы халыққа қызмет көрсету орталықтары барлығы 59 қызмет көрсететін, ал 2012 жылы олардың саны 113-ке дейін өскен. Ұсынылатын қызметтер санының өсуі көбінесе азаматтар кеңесшісінің қызметін басқа жұмыс үшін жеңілдетіп отырып, өз бетінше қызметтер алатын Connection Point өзіне өзі қызмет көрсету алаңдарын енгізген соң мүмкін болады деп автоматтандыру және халыққа қызмет көрсету орталығы қызметін ұйымдастыру бойынша бас директордың орынбасары Әземгүл Серікқызы Балташева атап өтті. Зейнетке кетсе де бейнеттен кетпейді. Спорт газеті Қазақ спорт журналистикасына өлшеусіз үлес қосқан Несіп Жүнісбайұлы өткен жылдың 10-шы желтоқсанда пайғамбар жасына келіп, еңбек демалысына шықты деп хабарлайды. Осы орайда журналист, жазушы, тоғызқұмалақтан спорт шебері, жоғары дәрежелі төреші, Республикалық тоғызқұмалақ федерациясының тұңғыш президенті, Намыс ұлттық футбол клубының ұйымдастырушысы, 23 жыл спорт және спорт газеттерін басқарған редакторды құрметті еңбек демалысына шығарып салу мақсатында Қазақстан Республикасы спорт және дене шынықтыру істері агенттігі мен Несағаның өз кезінде негізін қалаған Қазақстан спорт журналистері қауымдастығының ұйымдастыруымен Астана Арена стадионында баспасөз мәслихаты, футболдан спорт журналистері мен агенттік қызметкерлер арасында жолдастық кездесу және 17 жасқа дейінгілер санатында тоғызқұмалақтан турнир өтті. Баспасөз мәслихатын белгілі спорт журналисті Сейдахмет Бердіқұлов атындағы сыйлықтың иегері Несағаның төл шәкірті Дүрәлі Дүйсебай жүргізді. Өзгелер секілді мен де Несіп ағаның мақалаларымен спорт тақырыбына жазылған кітаптарымен сусындап өстім. Соның ішінде алға шарық көрген 3-ші раунд кітабының мен үшін маңызды жоғары. Бұл дүниені бір түнде оқып шықтым. Ол кезде қазіргідей интернет деген жоқ. Азықтың бәрін осы кітаптардан аламыз. Жастанып оқимыз. Мен секілді талай жастың алдына биік мақсат қойып, намысты болуға жетелеген Несіп Жүнісбайұлына алғысым шексіз. Бүгінге осы баспасөзден алыстамаңыздар.